Хабарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда жас кәсіпкер студенттерді қолдау жобасы іске қосылды. Ендігі кәсіпкерлікпен айналысу үшін арнайы курс іздеп, қосымша төлемақы төлеп жүрмей, студенттер университетте оқып жүріп, кәсіпкерлік жайында білім алып, кәсібін бастауға мүмкіндік алады. Дөңгелек үстел барысында студенттер ортасында жас кәсіпкерлер экожүйесін құру жобасы таныстырылып, талқыланды. Аталмыш жоба елбасы жолдауы үшінші жаңғыру жаһандық бәсекелестікке қабілеттілік негізінде құрылды. Жобаны ұсынып отырған евразиялық топ халықты жұмыспен қамтылуына жауаптылардың бірі. Сол себепті де іскер жастарға мүмкіндік беріп, шаһарымызда жаңа жұмыс орындарымен қамтитындығын Фатима Қосаева өз сөзінде атап өтті. Он направлен на то, чтобы поддержать. Жастардың әсіресе студенттердің кәсіпкерлік бастамасы Қазақстанның инновациялық экономикасын дамытудың негізгі факторларын бірі бола алатындығына сенімдіміз. Біз тек студенттер кәсіпкерлігін экожүйесін құрудағы жоғарғы оқу орындар мен евразиялық топтың өзара байланысын қарастырдық. Экожүйені құрудың басты ережесі оны қажетті жергілікті деңгейде құру деп санаймыз. Айта кетейік, евразиялық топ тау-кен қазып шығару, өңдеу, табиғи қорларды өндіру саласындағы әлемдегі жетекші және ең ірі әртараптандырылған компаниялардың бірі. Евразиялық топ 14 елде орналасқан, және де ұсынған жобаларда ауқымды. Студенттер ортасында жас кәсіпкерлік экожүйесін құрудың тиімділігі жастарға кәсіп бастауға мүмкіндік береді. Ал университеттерге бәсекелестік тудырады. Онымен қоса аймақтарда жұмыс орындарының санын көбейтеді. Данный проект направлен на развитие. Бұл жобаның басты мақсаты студенттерге қазірден бастап өз кәсібін ашып, дамытуға көмек көрсету. Әрине, кәсіп бастау үшін алдымен ол жайында білімде болу керек. Сол себепті университеттерде кәсіпкерлік саласын оқытуды ұсынып отырмыз. Не себепті Тель-Авив университеті таңдалды десеңіз, біздің оқу ордасы кәсіпкерлік саласын оқытуға бағытталған. Аталмыш жоба 5 этап бойынша жүзеге асады. Кәсіпкерліктің бағытын анықтаудан университет қабырғасында кәсіпкерлікті дамытуға дейін жұмыстар жүргізіледі. Осы жоба аясында 5 апталық онлайн тренингте маркетинг, нарық жайында көптеген ақпарат алуға болады. Бұл жоба сәуір айынан бастау алып, 90-ға дейін жалғасатын болады. Аяжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.